Әйелді ұрма сағысынат, баланы ұрма бағысынат дейді қазақ. Бұрындары ата-бабаларымыз әйелді де баланы да ұрмай соқпай-ақ ақылмен басқара білген. Ал қазір ше, кеуім ұрып соғып, күн көрсетпейді шаршадым деп ажырасып жатқандар қаншама. Әрине, ешкімнің тағдырына араласуға құқымыз болмаса да, біз осы сұрақтың жауабын бірге іздеп көрейік. Армысыздар, бүгін кеуіңіз сабай ма деген тақырыпта әңгімелесетін боламыз. Сыралғының төріне жайғасқан бүгінгі мейман дармен таныс болыңыздар. Бақберген Асқырбеков, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, әнші, күйші, композитор. Келесі қонағымыз Майра Берікқызы, қазақ тілі және әдебиеті пәнінің мұғалімі. Қош келдіңіздер студиямызға. Енді бүгінгі біздің тақырыбымыз «Күйеуіңіз сабай ма» деген тақырып болып отыр. Бақберген аға, жалпы әйелді бастан, баланы жастан деп жатады. Осы қазіргі жастар осы мақалды қалай түсініп жүр? Бастан деген тақырып жаңағы сөзді ру деп түсініп жүрген жоқ па? Сіз қалай ойлайсыз? Кеш жарық, енді бүгінгі мына Жетісу арнасындағы бүгінгі жаңадан ашылып отырған осы бағдарламаңызға құтты болсын. Әрине, бұл сабақ, ұрпақтарымызды тәрбиелеуіміз керек. Енді ол негізі дұрыс емес. Негізі әйелін сабаған дұрыс емес. Әйелді саба бәрібір жеңе алмайсың. Әйелді ақылмен ғана жаңағы өздерінің айтқан істеген ісіне қарай жаңа ақылмен көндірген жақсы да. Енді бұрын ата-бабаларымызда жалпы негізі әйел азамат пен ер азаматтың ортасындағы мынандай бір нені алып қарайтын болсақ, әйелмен ер азаматтың екеуі тең емес. Ол Құранда жазылған, Алла Тағаланың өзінің жаңағы айтып кеткен шариғатындағы бар дүние. Еркектің қабырғасынан жаратылған дейді әйел. Дұрыс қой енді аға. Бір саты әйел азаматтардың правасы төмен. Бұрында ата-бабаларымыз біздің қандай болған? Үйге кіріп келгенде әке шешеміздің үстіндегі тонын, басындағы тымағын шешіндіріп, шайын, суын дайындап, міне қандай сыйласындық, не деген жаңағы сүйіспеншілік. Міне мен өзім соны мен өзім көріп өстім. Әкемнің жаңағы мен өзім малшының баласымын. Атына дейін әуелі ерттеп беріп, жаңағы малға шығарғанда бірге шығарып салады. Қайтарда күтіп алады. Дұрыс қой енді, ақылмен жаңағы шешу керек деп жатсыз, бірақ ақылға көнбейтін әйел адамдар бар ғой. Бұл жағдайда не істеу керек? Бұл жағдайда тура білмеймін, не істеу керек? Не істеу керек енді, өзі айтып тұр ғой не істеу керек екенін. Не істеу керек екенін өзі айтып тұр ғой, Майра. Дұрыс емес пе? Кім біледі енді оны, ақылды еркектер жаңағы ақылдылығымен шешеді. Қызба еркектер жаңағы дәдесін береді. Шынды айту керек енді. Болған ондай дүние бұрында. Енді қазірде де бар, естіп жатырмыз. Тіпті одан да масқарасы болып жатыр қазірде. Одан да масқарасы. Тіпті бауыздап жатқандар бар. Тіпті жаңағы бір-бірінің көміп тастағандар бар. Әйелмен еркек тіпті баласына қарамай тастап кеткендер де бар. Тіпті күйеуіне қарамай әйелді кетіп қалғандар да бар. Енді не айтуға болады? Осыған кім кінәлі деп ойлайсыз? Әйел ме, еркек па? Бұнда енді екі жақтан да кінә бар шығар, кім біледі, оны бәрін талқылап білу керек. Дәл айтуға болмайды енді. Мынандай дейтін болсаң енді қалай деп айтуға болады оны. Мүмкін ме еркек, мүмкін ме әйел кінәлі шығар. Жаңағы байбаланы салып отыратын болса, келсе мазасын алатын болса, жаңағы тамағы дайын болмаса, әрінде қандай еркек болса да ашылынады. Солай емес пе? Рахмет, Бақберген аға. Ал енді Майра ханым, жалпы әйел адамды ұру, соғу дұрыс па? Енді қайырлы кеш. Бүгінгі көтеріліп отырған тақырып өте ауқымды. Жалпы сөз басын мен Жүрсін Ерман ағамыздың қай жерде болсын қаймаңда әйелдің мәні, әлемнің мәні әйелде. Шын мықты болсаң оныңды әйелге барып дәлелде деген екен. Бірақ қол көтерумен емес. Жалпы біздің қазақ қоғамында әйелді ұру, оны жөнге салу, тәртіпке келтіру тек қана жұдырықтың күшімен шешілетін болып жатыр. Қазіргі таңда статистикаға сүйенсек, Біріккен ұлттар ұйымының мәліметіне жүгінсек, біздің елде
бір жылдың ішінде 400 әйел адам оқыс жағдайлардан осындай тұрмыстық зорлық-зомбылық көріп өледі екен. Ал ол әйелдің өлуі, отағасының түрмеге тоғытылуы, баланың жетімдер үйіне, балалар үйіне өткізілуі қайғыған ба керек? Менің пікірімше, әйел болған соң әйелді жақтап отыр деп ойламаңыздар. Бірақ ағамыз айтып отыр, еркектің қабырғасына жаратылған әйел адам. Сондықтан әйелді әр ер адам байыбына салып отыру керек. Ол жөнінде біз дінді алып қарасақ та, діни тұрғыдан, философиялық тұрғыдан, психологиялық тұрғыдан дұрыс емес, жатқылық. Дінде айтылады, әйелін ұрған еркек, еркектің ең төмен еркек, төмендігі. Неліктен? Себебі әр отбасының негізгі құндылығы ол сүйіспеншілік, махаббат. Жастайынан үйленген қыз бен жігіт бір шаңырақтың астында өмір сүреді. Отбасылық тұрмыстық тауқымет көреді. Сол кезде жүрекке сыз түспейтін, санаға сыз жүрекке із түспейтін жылы сөздер айтылу керек. Әйелді үнемі қолпаштап отыру керек. Жалпы әйел адамы өзі нәзік жан. Әйелді гүлмен теңейміз. Әйелді бір қолымен бесік тербетсе, екінші қолымен әлем тербетеді дейміз. Олай болса, біз өзіміздің қоғамның ұйытқысы болып отырған әйелге неге қол жұмсаймыз? Менің ойымша бұл дұрыс емес. Рахмет, Майра ханым. Енді Бақберген аға, жалпы отбасы болғаннан кейін ыдыс-аяқ сылдырламай тұрмайды. Енді сіз өзіңіз өнер адамысыз, әрдайым гастрольдерде жүресіз, небір концерттерде жүресіз. Сол кезде үйіңізге келіп жаңағыдай әйеліңізбен сондай ешқандай бір кикілжің, ұрыс керіс енді болған шығар өзіңізде? Оны жасыратын дәнегі жоқ. Енді оны қазір сүттен ақ, судан тазамын десем ешкім сенбейді. Өйткені менің жұмысым солай. Менің жұмысым жаңағы жайы кетемін, ерде кетемін, яғни бір күн, екі күн тіпті айлап кетіп қалатын күндер болады. Өнер адамдар сондай болды. Мен енді шынымды айтайын, шынды оны айтайық. Жаңағы анда-санда ол болып тұрады, бірақ енді біз сондай бір төбелесу, яғни болмаса жаңағы жаға жыртысу, яғни болмаса көз шығару, бас шығару емес. Біз сөзбен ғана ақырындап орнына келтіреміз. Енді мына бір нені айта кетсем деп өзім ойлаймын. Мына біздің қазақтың батыры Баукең. Баукең өзім әлемді жақсы біледі ғой, қазақтың маңайына біткен Жанғыз батыры. Сол келіні Зейнеп анамыз, Зейнеп жеңгеміз. Ана Бақытжанның жолдасы. Қасында жүріп, сондай бір күні бір жаңағы Баукеңнің үйіне келсе, бір кемпір, бір апа жаңағы баласын ертіп, немересін ертіп келіп, Баукеңнің үйіне келіпті. Зейнеп қарсы алып, осындай-осындай ата деп, осындай-осындай сізді жаңағы ырым тұтып, баламның атын Бауыржан қойып едім, осы Баукеңе бір батал қыз болайын деп, жаңағы Баукеңнің келіп бата сұрапты дейді. Сонда жаңа батасын беріп, Баукең риза болып, шайын ішіп біткеннен кейін, ал енді қараңыз міне, келін мен жаңағы атасының ортасындағы неме. Жаңағы қазақта үйге кіргеннен кейін жерде бір жол береді ғой, енді сонша бата бергеннен кейін. Жаңағы Зейнеп жеңгеміз ана жаққа бір жүгіреді, мына жаққа бір жүгіреді, беретін үйде бір сондай бір ыңғайлы көйлектің реті жоқ, яки болмаса басқа бірдеңе жоқ. Берейін десе ыңғайлы білмеген, атасы сразу біліп қойыпты да, Зейнеп деп атын айтқанда қарай қалған ғой келіні. Мына құлағын бүйтіп жіберген, сонда құлағындағы сырғаны бер деген ғой. Міне қандай мінекей. Сөйлемей ақ, былай ақ біле салған. Міне қандай. Қандай дәнішмен адамдар енді қараңыз. Сол сияқты ақылды әйелдер көп қой, жоқ деп айтуға болмайды. Енді Бақберген аға, сондай жаңағы концерттерден үйге оралғанда, енді әйеліңіз бір ауыз сөзіңізді тыңдамай қалған жағдайда не істейсіз сіз? Тыңдамай қалған жағдайда ашқанда енді шынды айту керек, енді ондай неғыланбаймыз, енді шынды ғана қиқылы жүн болады ғой. Қиқылы жүн болады, өйткені менің жұмысым солай, яки болмаса менің жүрісімнің өзі де солай. Концертке барамыз, қонаққа барамыз, жайы келеміз, ерте жатамыз дегендей. Кейде енді ұрысып қаламыз, бірақ кейде бір шапалақ деген болып тұра ма сіздерде? Жоқ, ондай бір болған жоқ. Шынды да айтқанда бала шағамыз бар, оны халықтың алдында неге жасырамыз? Болған жоқ, бірағында жаңағы сөзбен біраз жерге барып қалғандарымыз болды. Онда тұрған шындығын айту керек мінекей. Енді ондай болады ғой, енді әрине.
отбасы болғаны кейін, отбасы болғаны кейін деді. Жаңа ғорскерсіз болмайды. Ал енді Майра ханым, жалпы менің бір танысым бар. Отасқандарына біраз жыл болған, балалары уже ер жеткен жаңағыдай. Бірақ күйеуі әйелін соққанын қоймайды. Бірақ оған әйелі көніп жүр. Бұндай жағдайда әйелі көне беру керек пе, әлде қалай? Шыдамында шегі бар деген бар емес пе? Солай емес пе, бәрі? Дәл қазір осы сөзді жалғастыратын боламыз. Қазір бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Көрермен, сөйлей беріңіз, біз сізді тыңдап отырмыз. Сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба? Бүгінгі тақырыпқа байланысты пікір білдірейін деп едім. Тыңдап отырмыз, айта беріңіз пікіріңізді. Менің жолдасым біздің үйленгенімізге 4 жыл болып қалды. Мені ұрады. Соғады, қолын көтереді яғни. Біздің арамызда бала болғаннан кейін, мен ажырасқаннан кейін ол бала әкесіз қалады ғой. Сондықтан барлық қиындықтарға шыдап төтеп беріп жатырмын. Енді бұндай жағдай әрбір әйел адамның басында болатын сияқты. Иә, дәл солай. Сондықтан қыздарға, қыз келіншектерге, әйелдерге айтарым кішкене шыдау керек сияқты енді. Бірақ біз шыдадық, шыдағанмен ер азаматтар да соға бермегені дұрыс деп ойлаймын. Рахмет көрермен сұрағыңызға. Енді естіп жатырсыздар, иә, ұрат, соғат деп жатыр. Қашанғы шыдауға болады? Бұл қазіргі таңда мына карантин үйқамақ жағдайында біздің қоғамда әрбір үшінші отбасы ажырасуға шағымданып жатыр екен, арыз жазып жатыр екен. Енді бұл жердегі бұл кейіпкердің хабарласуына байланысты өзінің пікірін білдіріп отыр. Негізі қазақ халқының әйелі көнбіс. Көнбіс келеді. Көнбіс келеді. Біз көп нәрсеге шыдаймыз. Ұят болады, ел естіп қоймасын деген қағидаларды ұстанамыз. Баламның әкесі, немесе психологиялық бір ауытқушылығы бар, бірге психотерапевттерге, психологтарға барайық деп өзінің жолдасын сөрелеп жүрген қаншама әйелдерді білемін. Жалпы кейіпкерге айтарым, мына бізде Құранда Ниса сүресінің 34-ші аятында айтылады екен. Егер әйелдеріңіз, жұбайларыңыз тыңдамаса, онда оған насихат айтыңдар деген. Ақыл айтыңдар деген. Ақыл айтыңдар деген. Ақыл айтуға көнбейтін енді бес саусақ бірдей емес. Әйелдің де түр-түрлісі болады. Көнетіні бар, көнбейтіні бар. Көнетіні бар, көнбейтіні бар. Бір шетінен қазір өз пікірімді айтсам, бұл кісінің шыдамдылығына тәнті болып отырмын. Таңғалып отырмын. Ал мен жеке басым, менің жағдайым, менің басымнан мұндай жағдай өтетін болса, мен беріле салатын бедім. Себебі біз адам, әр адам өзін жақсы көреді, әр адам тұлға. Егер адам өзін сыйласа, өзін сыйлата білсе, ол әйел болған соң өзінің айлакерлігімен, қылығымен, махаббатымен ер жігітті тәнті етіп баурайды. Мүмкін бұл кісі қазір сондай ой үстінде жүрген шығар. Сол қылығыммен, сол сәрекетіммен мен баурап, еркегім маған қол жұмсамайтын дәрежеге жеткізем деп ойланып отырған шығар. Айлакерлігімен деп қалдыңыз. Сонда қалай еркекті алдап тұру керек пе, жоқ әлде қалай? Біз айтамыз ғой, психологияда бар, әр ер адам ол біздің үйдің үлкен тұңғыш ұлы деп. Сол ұлыңа қандай, тұңғышыңа қандай жағдай жасайсың, ер азаматыңа тура сондай жағдай жасау керек. Ол үйдегі үйдің тазалығы, дәмі тіл үйретін астың дайын болуы, керек жерде үндемей қалу, сыйласымдық таныту, біреудің көзінше оғашқылық көрсетпеу, қонақ келген кезде оғашқылық көрсетпеу, ата-анасын сыйлау, туған туысын сыйлау, ол әрине қазақ халқына жат дүние емес. Ол бар дүние. Бірақ сондай перизат қыздар ер адамға сондай жағдай жасап бере отырып, таяқ жейтін болса, онда ол әрине түбі ажырасуға алып келеді. Оның бәрін жасап, сондай жаңа сіз айтқандай қыздар сол еркектерге дәл сондай қылығымен, сондай асымен, сондай жаңағы мейірімділігімен қарайтын болса, қандай еркек ол жерден қашып кетеді, қандай еркек ол жерден шығып шығарады. Айтыңыздаршы. Бірақ көп нәрсеге әсер ететін жағдай ол ішімдік, құмар ойындарға берілу, алдау арбау, яғни көзіне шөп салу. Біздің ер азаматтар ойлайды. Әйелімді келін қып түсірдім, үйге алып келдім, үйдің тіршілігімен айналысады, бала тәрбиесімен айналысады. Жоқ,
ол әйелдің қатып қалған міндет емес. Көбісінің пікірі қазір солай. Оған ер азаматта белсене араласу керек. Сөз ұқпайтын, әбден мойнына отырып алған еркектер бар. Әйелдің мойнына отырып алған. Жақсы, әйел... Майра ханым, дәл қазір сөзіңіз аузыңызда жалғастыратын боламыз. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, біз сізді тыңдап отырмыз. Сөйлей беріңіз. Сәлеметсіздер ме? Мен бір екі сұрақ қойсам деп едім, бірінші сұрақ. Жақсы, бүгінгі тақырыпты білесіз ғой, күйеуіңіз сабай ма деген тақырып. Тыңдап отырмыз, айта беріңіз. Бірінші сұрақты Майра ханыма қойсам. Мына біз соңғы бір ғасырдан асты осы орыс халқымен байланысып тікелей араласып кеттік қой, енді көп дүниеміз араласып кетті, бірдей болып кетті. Бізге көптен үйретті, енді алыс кеткеніміз жоқ орыстардан. Сол орыстарда мынандай бір мақал бар, мақал ма, мәтел ма? Если бьет, значит любит деген. Значит любит, да. Яғни ұрса жақсы көреді деп түсінеді екен жаңа орыс халқы. Сіз қалай ойлайсыз? Мүмкін жақсы көргендіктен де ұрып тұру керек шығар, бұзылып кетпесін деп. Екінші сұрақ Бақбергенге қойсам, бәке мынау Американың ғалымдары зерттеп осы отбасындағы, сонда мына жиі ұрысатын, төбелесетін, сондай шатақ болып тұратын, ыдыс аяқ сылдырап тұратын семья өте берік, мықты семья болады екен, тату тәтті. Өйткені әрбір ұрыс жанжалдан кейін ана бұлттан күн шыққандай жарқырап, күн шығып қайта махаббаттар оянады екен. Ал енді өмір бақи ұрыспайтын, бір біріне шай деспейтін, артық сөз айтпайтын, сіз біз деп жүрген адамдар бір 10 жыл 15 жылдан кейін болмасы бір нәрсеге ренжісіп қалса ажырасып кетеді екен. Сонда біз енді біздің заманымызда, сіздің заманыңызда бәрі солай болды ғой, енді ыдыс аяқ сылдырлады, керек жерінде жаңағы тәйт дейтіндер тәйт дедік. Енді бүгінгі жастар мүлдем басқа, қазір не көп, ажырасу көп. Соның астарында осындай әйелге деген қазіргі көзқарастың өзгергені емес па деп сұрақ қойғым келеді. Көрермен, рахмет. Көрерменнің сұрақтарына жауап бере кетсеңіздер. Майра ханым, екіншіге мен жауап берейін. Аха. Енді бұл көрерменнің қойған сұрағы жаңағы сүйсе ұрадыға сайып келіп тұр ғой. Менің пікірімше сүйсе ұрмайды. Себебі ауыр сөздер айтылады, ұрады. Жаңағы Ниса сүресіндегі 34-ші аятта айтылғандай, әйелді ақырындап ұруға болады, егер ол әйел әртүрлі болады дедік қой. Егер ол көнбесе, көк долы болса, бетбақ болса, айтқан сөзін місе тұтпаса, онда ол әйелді ақырындап ұруға болады. Ақырындап деген сонда қалай? Ақырындап дегеніміз ол мысал келтірген тіс тазалайтын месуак бар ғой, сол месуактың жаңағы тигеніндей, немесе баланың сот қарлығы үшін ана құйрықтан салып қойғандағыдай етіп ұру керек дейді ақырындап. Бірақ ол діни көзқарасты шала жансар түсінетін біздің еркектер әйелді ұру керек, әйелді істету керек, әйелді ақылға салу керек таяқпен дейді. Енді аюға намаз үйреткен таяқ, аю жануар, оның бізбен тілдесетін тілі жоқ. Ал әйел ол адам баласы, тұлға, онымен тілдесуге болады, онымен сөйлесуге болады. Жақсы, Майра ханым, бірақ қараңызшы, небір әйелдер бар деп жатырсыз өзіңіз, иә? Сөз ұқпайтын, ерін сыйламайтын жаңағы әйелдер де бар, иә? Бұндай жағдайда не істеу керек? Тек ақыл айтып қана отыра беру керек пе? Көнбесе не істеу керек? Соғу керек пе? Енді айтқандай, ақырын-ақырын кішке. Әр нәрсе жекеден жалпыға өтеді. Жеке дегеніміз бұл әр айтылған сөз, атылған оқпен тең. Әйеліңді сөзбен тәрбиелейсің. Әйеліңнің әр шалыс кеткен іс-әрекетіне ақыл өсиет айтып отыруың керексің, насихат айтып отыруың керексің. Себебі сен, ол сенің қабырғаңнан жаратылған. Егер сен қоғамның белсенді мүшесі ретінде жақсы мығым отбасы болғың келсе, өнегелі ұрпақ тәрбиелегің келсе, сен әйеліңнің сөзіне, әйелің сенің сөзіңе мән беру керек, түсінісу керек. Ал егер тіптен сөз ұқпайтын әйел жоқ деп ойлаймын, себебі әйел біріншіден ана. Кез келген ана біріншіден баласын ойлайды, баласының жағдайын жасайды. Балам қалай әкесіз өмір сүрмесе екен, әкесімен бірге көркейіп өссе, өнсе екен деп ойлайды. Сондықтан ақылды әйел әрине жағдайды ажырасуға алып келмейді. Бақберген аға, өзіңіз жаңа көрерменнің сұрағына жауап бере кетсеңіз. 50 жылда ел жаңа, 100 жылда қазан деген. Ол кезде расында да намысқа тырысады, қыз бала жаңағы естек табалдырға аттағаннан кейінгі жерде
қайтадан өзінің руына бару, яки болмаса қайтадан ажырасу деген ол жоқ бұрынғы біздің мына қазақ мұсылманның шариғатында. Ол жоқ, өліп қалды, со болса да өлеш, қайтып келме. Ал енді 50 жылда ел жаңа 100 жылда қазан деген сөзінің енді мынаки қазіргі заманның я озғаны ма, жоқ тозғаны ма, қазіргі ажырасу енді өте оңай болып отыр. Небір байлар керемет жақсы тоғысы дүрілдетіп тұрып жағы 500 адамға, 400 адамға, 1000 адамға дейін той жасайды, 5-6 айдан кейін ажырасып кетеді. Ол жасаудың не керек, ол кредит алады баяғы. Қайдадан оны қабудың өзі қаншама. Ал енді жаңа көрермен жанашып отыр ғой, екеумізге де сұрақ беріп отыр, Майра екеумізге де. Екінші сұраққа қалай жауап бересің дейді. Темірде сынады, морт кетеді. Солай емес пе? Ал енді 30 жыл, 40 жыл өмір бақи бір-бірімен ауыздаласып, өмір бақи сондай сүйем, күйем деп келген адам аяқ астынан бір-бірінен жаңа көңілі қалатын болса, морт кетіп, расында да ажырасып кетеді. Ал енді шайпақ бұтшын шығарып, бұтсаяқтың бәрі тасталқан шығарып, жаңағы баланы соғып, ішіндегі бар шындықтың бәрін, ызалықтың бәрін шығарып тастағаннан кейін қайтадан махаббаты жанатыны ол да бар. Аға, сөзіңізді білейін. Ол 200-лікке жатпай ма? Мысалға, күндіз сен әйеліңді ұрасың, кешке жақын құшақтап жатасың деген әңгіме. Ол енді әлгі таз өшін тырнадан алады дей ме? Ол адам далада басқа біреумен ерегесті, яки болмаса сол бір адам жаңағы бір ызаланып сондай бір немен келді да жаңағы несін мүмкін сол ызалықты сол жаңағы семьясы да әйелі басқа бір сөз айтты, сөйірді шығарғысы келген шығар. Мәселе сондай болады ғой. Сол кезде әйел адам ерін түсініп қарау керек болып тұр. Сондықтан жерде сөйірді түсіністіру қарап қой. Міне сонда сол жаңағы сөзді естіп үйге келгенде әйелі мойнынан асылса яки болмаса жаңағы дайын тамағы тұрса, жуынып отыра қалса, өзіңіз керемет. Олай бола бермейді ғой. Соның бәрі солай бола бермейді ғой. Рахмет, Бақберген аға. Енді біздің көрерменіміз өзіне сіздерден нақты жауап алды деп ойлаймыз. Дәл қазір біз сюжет көріп алсақ. Экранға назар аударыңыздар. Еркек басшы, әйел қосшы демей ме дана халқымыз? Ер адам үйдің отағасы, тіреуі, асыраушысы. Ал әйелдің еркектен бір саты төмен тұратыны заңдылық. Қазір қалай? Бұл заңдылық орындалып жүр ме? Әлеуметтік желіні ашсақ, күйеуім сабады, үйден жалаңаяқ қуды деген шағымдарды көптеп кездестіреміз. Тіпті тұрмыстық зорлық-зомбылықтан зардап шеккендерді қорғайтын орталықтарды да ашып тастадық. Өзіміздің мақсатымыз зорлық, тұрмыстық зорлық-зомбылыққа ұшыраған әйелдер мен балаларға көмек көрсету және адам саудасының құрбандарына. Енді соңғы кезде, осы биыл жылда, осы жыл басталғаннан бері, әсіресе карантин басталғаннан бері көбісі бізде зорлық-зомбылық көрген әйелдер мен балалар келеді. Сондықтан біздің орталық сондай адамдарға бірнеше қызмет көрсетеді, ол заңгерлік көмек, психологиялық көмек, әлеуметтік көмек. Енді ең көбісі, жаңа айтып кеткендей, осы соңғы жылы зорлық-зомбылықтың саны көбейгеннен кейін, в основном осы тұрмыстық зорлық-зомбылық көрген әйелдер келіп жатыр. Жөнде болар, алайда ұрыс керіс ұрып-соғуға жеткізетін әйелдер емес пе? Үлкендер әйел тілінен табады деп отырады. Ыдыс-аяқ сылдырламай тұрмайды. Ал ұрысты өршітіп алмай, сөздің тігісін жатқызып сөйлер әйел қашан да сыйлы болмақ. Ер адам әлсіздіктен қол көтереді дейтіндер де табылады. Алайда ондай әрекетіне кім және не себеп болды деген секілді сұрақтар туады. Бізде көп сондай мәселемен келіп жатқанда әйелмен сөйлесіп отырған, не үшін ұрсыңдар, не жағдай болды дегенде солай айтып отырады да. Кейде біз күйеулермен де кездесеміз, оның күйеуінің пікірін ойласақ, олай от сөйтеді, көп сөйлейді, ұрса береді, нетеді деп, сондай. Отбасының беріктігі берекелі әйелдің қолында. Бұл сөзімізге дәлел сезіміне емес ақылына жүгінген, қажырлық пен шыдамдықты ту еткен бұрынғы қайсар аналарымыз. Ал қазіргі қоғамда болмашы қиындықтарға төтеп бере алмайтын, қарабастың қамымен қолын бір сілтейтін әйелдер қауымы көп. Соның салдарынан толық емес отбасы, жалғыз басты аналар мен мейірім мен махаббатқа қанбаған сәбилердің саны артуда. Енді шынымды айтсам, осы март айынан бастап, наурыз айынан бастап, как карантин басталғаннан бері тұрмыстық
әсіресе тұрмыстық зорлық-зомбылықтың саны көбейді. Бізге келген келушілердің саны. Ол мүмкін енді өзімізде былай сараптама жасаймыз ғой, например, да? Не үшін, не себеп болып жатыр. Енді біздің ойымызша, карантинде болғанда әйел мен күйеуі екеуі де үйде отырып қалғаннан кейін жұмыс жоқ, қазіргі енді әлеуметтік жағдайда төмендеп кетті, жұмыс жоқ болғаннан кейін содан арасында ұрсыз жанжал шыққаннан кейін саны көбейді деп айтуға болады. Ол басында вот наурыз айы, сәуір айы, мамыр айы. Содан кейін қазіргі уақытта вот уже жаздың аяғында келушілердің саны кішкене қайтадан енді былтырғы немен төмендеді деп айта алмаймын, но жылдың басына қарағанда уже кішкене төмендеді. Дұрыс қарым-қатынас, яғни здоровые отношения дейміз, дұрыс дені сау қарым-қатынас, ол адамдарды қинамаудан, зорлық көрмеуден тұрады. Яғни адам өз адам өзінің еркін жалпы на кемеде жүрген сияқты отбасылық өмірді еркін алып жүреді. Ал қай кезде біз дұрыс емес қарым-қатынас, ауру қарым-қатынас деп айтамыз. Екі ортаның, екі ересек адамдардың арасында жанжал болмайтын дүниеге, жалпы осы дүниедегі тек қана бұл дүниедегі заттарға қатысты ұрыс жанжалдың әсерінен туындайтын қарым-қатынасты, оны ауру қарым-қатынас дейміз. Әрине, ауру болғаннан кейін оның зияны да тиеді. Өздеріне емес, балаларына тиеді. Сондай ауру қарым-қатынасты көріп өскен бала модель, яғни отбасындағы көрген нәрселердің барлығын бейсаналы түрде соны қайталайтын болады. Үй болу қашанда қиын, бақытты отбасы болу жолында сәл төзімділік керек. Әйел ашуланса жеңіледі, еркелесе жеңеді. Ерінің үстемдігін мойындап, оны өзгелерге көрсете білген нәзік жандар қаншама. Сондықтан отағасының сағын жықпай, бағын жағатын әйелге деген құрметтің бөлек екенін естен шығармайық. Қымбатты көрермен, хабарымыз одан әрі жалғастырамыз. Бүгінгі тақырыбымыз біздің күйеуіңіз сабай ма деген тақырыпта болып жатыр. Ой-пікірлеріңіз, сұрақтарыңыз болса, хабарласыңыздар. Телефон нөміріміз экранның төменгі жағында жазулы тұр. Ал енді Майра ханым сюжеттен көргендей, егер ер адам әйелін ұратын жағдай болса, ол ер адамда қандай да бір психологиялық ауытқу бар деп ойламайсыз ба? Психологиялық сондай көгала қойдай ұрып тастаған жағдайда оның психологиялық ауытқулығы жоқ деп айта алмаймыз. Себебі біріншіден адамның бейсаналы түрде адамды қозғайтын ол оның психикасы. Сондықтан да бұл жердегі ерлі-зайыптылардың арасында қарым-қатынасты, ұрыс-керісті, яғни бытовой конфликт деп жатамыз, тұрмыстық ұрыс-керіс және бытовой насилие, тұрмыстық зорлық-зомбылық екеуінің аражігін ашып алуымыз керек. Ыдыс-аяқ сылдырламай тұрмайды. Майра ханым, сөзіңіз ауызыңызда болсын. Бүгін біздің көрермендеріміз белсенділік танытып жатыр екен, тақырып ұнап жатқан ғой деймін. Көрермен, сөйлей беріңіз, сіз тікелей эфирдесіз. Несінде көп звондар. Тыңдап отырмыз, көрермен. Алло, саламатсыздар ма? Саламатсыз ба? Саламатсыздар ма? Саламатсыз ба? Сұрағыңызды қоя беріңіз. Сіз тікелей эфирдесіз, тыңдап отырмыз. Иә. Мына менің атым Қанабек, мына Бақберген бауырмен. Иә. Мен мына Бақберген бауырым менен мына Майра деген қарындасым. Тыңдап отырмыз, айта беріңіз. Иә. Мына сіздердің айтып отырғандарыңыз кішкене қаттырақ сөйлесеңіз, көрермен, бізге даусыңыз естілмей жатыр. Мына алло. Естіп отырмыз, айта беріңіз. Мына әйелді ұру деген дұрыс емес. Енді менің айтарым, екеуі бір-бірін жақсы көрсе, ұрыс керіс деген ол кішкене болу болады. Бірақ ұру деген енді дұрыс емес. Мына Бақберген бауырымның мына қарындасыма айтып отырған сөздері дұрыс. Мен де тыңдап қарап отырмын. Сұрағыңыз бар ма, көрермен? Өшіре салған сияқты. Майра ханым, жаңағыны жалғастыра берсек. Қандай да бір ауытқу болмаса, я, ер адам жайдан жай әйелін соғуы мүмкін емес қой. Дұрыс айтасыз, пікіріңізбен толықтай келісемін.
ер адамның бойындағы психологиялық ауытқушылығы неден болады? Мүмкін оның балалық шағында әке-шешесі дәл сондай модель деп жатыр ғой жаңа Мөлдір ханым психологымыз көрген сюжетте. Отбасылық модель қалыптасады. Формула счастья дейміз, бақыттың формуласы болады. Әр отбасының өзінің формуласы болады, өзінің мәдениеті болады, ішкі тәртібі болады. Ол, әр елдің заңы бардай, әр үйдің өз заңы бар. Сол заң жүзінде, заң аясында әйел қызмет етіп отырса, еркектің ауытқушылығы болған жағдайда сондай әйелді ұрып соғады. Ондай уақытта біз психологтардың көмегіне жүгінеміз. Және де ең сорақысы бұл жердегі арада бала бар ғой. Ұстаз ретінде айтайын дегенім, жалпы ондай балалар отбасында зорлық-зомбылық көріп өскен әкесі мен шешесінің мысықпен итше ұрсып, одан қан жосағып, шешесін ұрып жатқанын көріп өскен баланың психосоматикалық ауытқушылыққа бейім екені, шаршау, әлсіздік, өзге баладан өзгешеленіп тұру, өзін төмен санау қасиеттері болады. Ал енді Майра ханым, жаңа сюжеттен көргеніміздей, зорлық-зомбылық жаңағы, әйелдерге арналған сондай орталықтар жалпы бізге, жалпы қазақ мәдениетіне ол жат емес пе? Жат емес пе? Бізге керек пе ондай қоғамдық орталықтар? Әлем өзгерді, біз де өзгереміз деп жатырмыз. Әлемнің аяқ алысы жаман емес. Соған қарағанда, қазіргі мұсылман халықтарының басым көпшілігінде статистика сүйенсек, батыс елдерінде жаңағы орталықтардың ашылып жатуы өте көп. Біздің елде әлде қайда төмендеу, оны біз өзіміздің ішкі мәдениетімізбен, салт-дәстүрімізбен байланыстырамыз. Менің ойымша, қоғамның ілгері дамуына байланысты, қарым-қатынастың басқа жаңа орысша айтамыз ғой, переходит на другой уровень дейміз ғой, басқа деңгейге өсуіне байланысты. Жалқыдан емес, жалпыны қарастырған кезде, мына әлемдік жағдайға байланысты, пандемия кезінде керіс тұрмыстық зорлық-зомбылық көп деп жатыр, жаңағы орталықтың жетекшісі. Көбейіп жатыр ғой сонда. Көбейіп жатыр. Олай болатын болса, ол жат емес. Себебі ол бар нәрсе, біз барды бар, жоқты жоқ деп айтуымыз керек. Ажырасу бар ма статистикада? Бар. Ажырасудың себебі не? Ажырасудың себебі ұрыс керіс, жанжал, отбасын асырамау. Құранда да айтылады, дінде де айтылады. Сен өзіңнің отбасыңды еркек ретінде, ер азамат ретінде асырауың керек, аялауың керек. Ол сенің өзіңнің құрған отбасың, өзіңнің республикаң. Оның бақытты өмір сүруі, оның тәуелсіз болуы, оның қоғамға белсенді араласуы, өнегелі ұрпақтың тәрбиеленуі, ол барлығы ер азаматтың қолында. Рахмет, Майра ханым, сөзіңіз ауызыңызда. Біз сәл жарнамадан кейін қайта әңгімелесетін боламыз. Ауыспаңыздар біздің арнадан. Қымбатты көрермен, біз хабарымызды жалғастырамыз. Бізге қоятын жаңағы сұрақтарыңыз болса, хабарласыңыздар. Біздің телефон нөміріміз экранның төменгі жағында жазулы отыр. Ал енді Бақберген аға, жалпы жаңа айтып жатырмыз, қоғамымызда әртүрлі әйелдер бар деп, жаңағы ерін тыңдамайтын, сыйламайтын деп жатырмыз, жалпы осы ұрыс керістің, жаңағы ажырасудың себепкері, жалпы әйел адам дейтіндер көп қой, сіз қалай ойлайсыз? Қалай ойлаған дейді. Жаңа Майра айтып жатыр ғой, енді Майраның айтқанына қосылам мен. Ал енді ол жаңғыз бір адамнан шықпайды ғой. Астан кестен, бұл жаңағы бәрі түгел, әйелін соғады, әйелін ұрады, әйелін жаңағы пышақтайды, яки оны өлтіреді деген. Бұл енді тіл тартпау деген бар ма? Тіл тарту, биязылық деген бар ғой.
сонда енді жаңа менде тағы айтып жатырмын ғой, неше түрлі адамдар болады, бес саусақ бірдей емес қой. Әйел бақшадағы гүлің, оны тәрбиелеу үлкен бір ғылым дейді. Әйелді тәрбиелеу ғылым. Ол үшін ғылым болу керек адам, ғалым болу керек. Оның ішіне кіру деген. Әйелдің қырғайласы ба дейді. Әйелді бастан деп бекер айтпаған, иә? Бағана басында бастады ғой, әйелді бастан, баланы жастан деп. Ал енді әйелдің қырғайласы бар дейді. Енді айлалы адамдар жаңағы қандай асау еркек болсын, оларды байлап алады. Ал енді айлалары аздау адамдар сонда бір-біріне осылай қарама-қайшы келеді да, сонымен жаңағы сойқан содан басталады. Сонымен балаға да қарамайды, ыдыс-аяқтың шалдырына да қарамайды. Дода ашулықпен барып-барып шыңына шығады. Соның кейін әйтеуір артынан кейін не қосылады, не ажырасады. Енді сөзіңіз аузыңызда, бірақ біздің қоғамда барлығы сізбен біз сияқты ойламайды ғой. Әрине. Әйелін егер жықпаса, ұрып жықпаса, осындай мәселе тақырып көтерілетін беді? Ажырасу статистика бойынша осыншама деңгейде ұлғаятын беді? Яғни қоғамда бар дүние. Енді әр адамның жаңағы өмірлік көзқарасы, қағидасы әртүрлі ғой. Ойлау деңгейі де әртүрлі. Сондықтан сіз бен біздің қазіргі айтып отырғанымыз мына жалпы түсінік пайымы терең адамдарға арналған сияқты. Бірақ бір жерде адамды бөле жармаймын. Бірақ қоғамда болып жатқан нәрсе болғаннан кейін біз бұл мәселені шешуіміз қажет. Қалай да ер азаматтарға осы эфирді көріп отырған ер азаматтарға әйелге ең алдымен жылы сөз қазақта бар ғой, қарапайым өзіміз жиі қолданамыз. Дұрыс айтасыз. Сондай бір әңгімемен, үлгін насихатпен, керемет бір ақылмен әйелді баурап алуға болады. Кез келген әйел оған көнеді. Себебі әйелі тұрмысқа шыққанда бұл менің ерім. Мен бұның артынан жүремін деп тұрмысқа шығады. Бұл мені асырайды. Бұл менің қанатым. Орысша айтады ғой, я за ним как за каменной стеной деп. Яғни әйел өзін тас қамалдың артында тұрған қорғанышы бар адам ретінде сезінеді. Неге біздің қазақ қоғамында әйел көнбіс болып келеді? Себебі ол ойлайды, балам әкесімен өссін, жаңа жоғарыда айтып өттіге. Немесе менің бір жаңағы тәжірибемде, өмірлік тәжірибемде болған жағдай, үнемі күйеуі соққыға жығады, бірақ көнеді. Жатады, үйді есігін жауып алады да ішіп алып жатады. Сонда мен айтам ғой, сен неге сонша көнбіс, неге көніп жүрсің? Мына тастада кет, өмір бірақ рет беріледі. Ертең ақ екінші рет тұрмыс құрып, бақытты болып жатқандар бар, теңін тауып. Бұл кінәнің барлық сенде емес. Сол өзінде ішімдікке салынған, сені ішіп алып ұрады. Сен қандай жаңағы қателік жасадың, сен соншалықты ұратындай деп. Жақсы, Майра ханым, дұрыс айтасыз. Енді дәл қазір сюжет көріп алайық, содан кейін әңгімемізді жалғастырамыз. Отбасы адамның тұмары, қорғаны және өзін бақытты сезінетін орны. Оның қалыптасу үрдісі тұрақты арнасына түсемін дегенше, ұрыс керістің болатыны белгілі. Даудың есірінен әдетте әйел адам көбірек зардап шегіп, психологиялық зәбір көреді. Ердің қол жұмсауы әйелдің жанын жаралап, еңсесін басатыны көп жағдайда ескерусіз қалады. Бұл әйелдің отбасы мен қоғам алдындағы орнын төмендету. Пайғамбарымыз айтқан екен, сендердің ең жақсыларың, сендердің ең жақсыларың, ең жақсыларың деп екі рет қайталайды хадисте. Сонда сенде ең жақсыларың дейді, әйелдерімен жақсы мәміледе болғандарың дейді. Яғни мәміле деген жақсы қарым қатынаста болуың, жақсы сөйлесуің дейді. Кез келген уақытта пайғамбар хадисінде келгенде әйелдің дейді, көпшіліктің көзінше оған дауыс көтерме дейді. Және де оның жүзінен соқпаңдар деген пайғамбарымыз. Себебі адамның жүзінде нұр бар. Нұрын қайтармаңдар дейді адамды. Сол себептен исламда ол әйел заты, ол біріншіден сол сенің ұрпағыңның анасы. Ол ана ретінде қарау керек. Және де ол сенің қасыңдағы тіреуішің, сенің балаңа тәрбиешісің, сон балаңа сенің арыздық несіпеңнің үйінің шаңырағын берекетін кіргізетін ол сенің жарың. Сондықтан соны жар ретінде, қыз бала, нәзік ретінде қаралады шариғатта. Өйткені ислам діні әйел затын үлкен
құрмет көрсетеді исламда. Соңғы жылдардағы мәлімет бойынша елімізде әрбір 8-ші әйел тұрмыстық зорлық зомбылық көреді. Көңіл көншітпейтін көрсеткіш. Әрине, отбасын сақтауға келгенде әйелдердің төзімділігі, көнбістігі жеңіп жатады. Ар ұжданы мен иманына берік азамат жұбайын ақылмен қызғыштай қорып, жүзіне сенімділік ұялата білуі тиіс. Исламда Құрандағы 114 сүренің бірінде де Аниса деп әйелдер деп Құранда да айтылады. Яғни бұл әйел затының сондай құрмет көрсетілуі бар шариғатта. Сондықтан сол себептен исламда әйел затына қол көтеру ол әлсіздік болады. Әлсіздік. Ең мықты адам пайғамбарымыз деді, ең мықтыларың дейді. Ашуланған уақытта, енді адам қандай уақытта соғады әйел? Әрине ол ашулық келген уақытта, ызаланған уақытта, нәпсісін тоқтата алмаған уақытта. Пайғамбарымыз айтады, сендердің ең мықтыларың дейді, ең жақсыларың ашуланған уақытта өз нәпсілерін тоқтатуларың дейді. Яғни әйеліңе ренжіген болсаң, ашуланған болсаң, оны өшті жүзінен соғып, әйелін соғып өш алуға болмай шариғатта. Кез келген уақытта түсіністікпен және сабырлықпен тоқтаммен. Сол себептен ислам дінінде еркектің ең жақсысы, сендердің ең жақсыларың қандай деген ақта, мұсылманның, кәміл мұсылманның, кәміл деген толық, иман еткен кәміл мұсылманды дейді, ол мінез құлқы көркем болғандарың деген екен. Әйелден иманынан қасиеттілер, тазалығынан тектілер, адалдығынан тәрбиелер тарайды. Қазақ қай заманда да отанасын отбасының ұйытқысы, тыныштықтың шырақшысы санаған. Себебі шаңырақтың берекесін келтіріп, ұлттық тәрбиені сақтауда нәзік жандылардың қосатын үлесі зор. Ал енді сюжет көрдік, Бақберген аға біраз әңгіме лестік. Енді жалпы бізді көріп отырған жаңағы ер азаматтарға, әйел адамдарға не айтар едіңіз? Жалпы әйелді ұруға, сабауға бола ма? Не айтуға болады? Әр заманның өзінің бір сұрқылдай бар дейді. Мен жақында осы телеэкранды көріп отырып, бір әйелдің 4-5 баласы бар екен, күйеуі-екеуі бірге тұрады. 4-5 баласы болса да бір-бірін қызғанышпен ба, білмеймін. Әйелдің балдамен балдалап тастаған. Көрдіңіздер ғой, білесіздер ғой. Балтамен балтап тұрсаң, тіпті мына мұрнынан өлі, ана көгеріп тұр. Енді күйеуі сонша баланы да, әйелін де, жаңа балтылап, балаларына сонша тіл тигізіп, ал енді заң орнына келгенде олар 15 жылға сотталатын болып отыр. Міне. Сонда енді Майра, жаңағы енді өзіңіз ойлап көріңізші, енді сонда қайсы виноват, қайсы кінәлі деп ойлайсыз енді? Айтыңызшы. Міне, бұл жерде. Енді ана күйеуі әйелін балтап тастаған. Яғни болмаса осы жақында Фейсбукта жүр. Біздің мына шығыстағы қандас бауырларымыз дің ішінде 500 қыз Қытайдың Қытайға кәдімгі тиген. Тұрмысқа шыққан. 500 қыз тұрмысқа шыққан. Оқыған шығарсыздар, көрдіңіздер ғой. Мен енді таң қалдым мен. 500 қыз тұрмысқа шықса, ол қыздың атын шығармайды, ол әкесінің атын шығарады ғой балалар. Сонда 500 Қытай деген сөз ғой. Ана жиендер болып қалады ғой қазаққа бізге. Ал енді қараңыздар енді, бұны енді осы жерде кім не істеуге болады, қалай жасауға болады. Енді ана әйелге де обал, балтамен шабалап салып тастаған. Не ол өліп қалған жоқ, бір аман, бірағында ол қорбақ болды ғой енді. Қараңызшы енді. Міне сол ғой барлығы. Ол қата тимей, бата тиіп өлген уақытта ол не болады? Балалар жетім қалады ғой. Мына Синельников деген психолог айтады екен, отбасында жанжал көріп өскен баланың өмірге деген ызасы әкесі мен шешесінен 10 есе жоғары болады дейді. Ең сорақысы сол ғой. Себебі баланың психикасы әлсіз. Ол өсіп сол модельді, сол бақыт формуласын, сол отбасылық формуланы қайталайды. Тәрбие талбесіктен деп айтамыз. Оның үстіне мына заң аясына келетін болсақ, 2020 жылы қаңтар айында мына қылмыстық кодекске және әкімшілік құқық бұзушылыққа біршама өзгертулер енгізілген екен. Енді бұған тоқталатын болсақ, Майра ханым, қысқа да нұсқа айтып өтсеңіз. Бұл жерде талай бұл әлеуметтік желіде көтерілген мәселе. Бұл жерде жаңағы құқық қорғаушылардың айтуы бойынша 73-1, 73-2 деген бап бар. Яғни бұл бапты оқи отырсаңыздар, ер әйеліне қол жұмсаған еркекті 15 күнге тек қана тоқтады екен, 15 күнге.
арғарай оны хаттама жазып, сотқа жібереді, сот органдары екеуін татуластырып, қайтадан жібереді екен. Содан кейін қайта отбасылық жағдайға түскен тағы да кекілжін, ұрыс, жанжал, зорлық, зомбылық болған жерде қайтадан сол оқиға қайта-қайталанады. Иә, енді біздің хабарымызда аяқталуға жақын қалды. Студиямызға келіп, әдемі әңгіме өрбіткендеріңізге көптен-көп рахмет айтамыз. Енді бізді көріп отырған көрермендер біздің хабардан өздеріне керегін алар деп ойлаймыз. Ал енді біз хабарымызды аяқтасақ. Ертеректе бір ғұлама өз хақларын даулай барған ерлі зайыптыларға неке деген өте нәзік жіңішке жіп сияқты. Біреуің бір үшін тартсаңдар, екіншілерің сол жіптің келесі үшін міндетті түрде босатып отырыңдар. Сонда ғана асыл жіп үзілмейді деген екен. Қалай десек те, өмір қысқа, көңіл қымбат, сырласыңыздар, сыйласыңыздар, отанымыз тыныш, отбасымыз аман болсын. Сау болыңыздар.